Adam səni danalıq, danalıq səni sabırlıq. Sabırlıq səni batırlıq, batırlıq səni biyazlıq. Eşqanday jaxsılıq zaya getmeydi. Жақсы мен жаманның айырмасы сиыр мен жыланның айырмасындай. Біріншісі шөпті сүтке айналдырады, екіншісі сүтті уға айналдырады. Кімде-кім ашуға ашумен жауап қайтармаса, екеуін де, өзін де, өзгені де құтқарады. Кімде-кім зұлымдықты біле тұрып, оған тосалғы жасар күші бола тұрып, олай істемесе зұлымдық жасағанмен бірдей кінәлі. Адамда батқалып баратын тамұқтың үш дарбазасы мынау: жорық, ашу, ашкөздік. Күйеуіңе пара-пар туыс жоқ, күйеуіңе пара-пар дос жоқ, күйеуіңе пара-пар қорғаушы жоқ, күйеуіңе пара-пар пана жоқ. Күйеу балаң жөнінде жеті нәрсе біл: оның білімі, тегі, мінезі, қамқоры, байлығы, ажар көркі және жас шамасы. Содан басқасына алаңдамай, қызыңды бере бер. Жебе салған жара жазылар, балтамен оталған орман қайта өсер, бірақ ашы тілдің жарасы жазылмас. Іс-әрекеттен қорқатын адамға даналық ақыл кеңестен пайда жоқ. Соқырдың қолындағы шамшырақтан не қайыр? Ертең істеуің керек нәрсені бүгін істе. Түстен кейін істеуің керек нәрсені түске дейін істе. Өлім не істеп не қойғаныңмен санаспайды. Арыстандай арпалысып еңбектенген адамның қолына бақыт құсы өзі келіп қонады. Қос кеуде жазғандарғана бәрі тағдырдан дейді. Тағдырды қаһармандық істеріңмен жең. Алда жалда ынта жігерің табысқа жеткізе қоймаса, онда сенің кінәң жоқ. Іске аспаған білім тұл, білімсіз адам тұл. Қолбасшысыз әскер тұл, байсыз әйел тұл. Әлсіздің күші патшада, сәбидің күші жылауда, ақымақтың күші үндемеуде, ұрының күші өтірікте. Дос, әйел, қызметші, парасат пен ерлік басыңа күн туғанда сыналады. Аттың, қарудың, сыбызғының, ғылымның, сөздің, әйел мен еркектің жақсы мен жаман болмағы бұларға қалай қарауға байланысты. Байлық пен баянды денсаулық, дос пен тілі тәтті әйел, тіл алғыш ұлмен пайдалы білім бұл ғаламдағы алты игілік осы. Ақылды бар уақытын поэзия мен ғылымға жұмсайды. Ақымақ кеселді іске ұйқы мен айтысы ерегіске жұмсайды. Асты бойыңа сіңгеннен кейін, әйелді оның жастығы өткеннен кейін, батырды шайқастан оралғаннан кейін, астықты жинап алғаннан кейін мақта. Ақылды әрі адал адамға жақындауға талпын. Ақылды әрі өтірікші адамнан сақ бол. Адал әрі ақымақ адамды ая, өтірікші әрі ақымақ адамнан аулақ қаш. Ақымақ бала кезінде әкесімен шешесі туралы ғана, жастық шағында ғашығы туралы, қартайғанда балалары туралы ғана ойлайды. Сөйтіп оның өзі туралы ойлауға қол тимейді. Патшаларға, отқа, үлкендерге және әйелдерге тым жақында болма, тым алыстап та кетпе. Тым жақын болсаң, олар түбіңе жетеді. Тым алыста тұрсаң, олардың саған пайдасы болмайды. Ерлі зайыптың ісіне килікпе, әкесі мен баласының ісіне килікпе. Алдымен өзіңді өзің, ал содан кейін барып жауларыңды жең. Өзіне өзі ие бола алмайтын адам өзгелерге қалай ие бола алмақ?